Өңірде туберкулезге қарсы күрес күніне арналған айлық өтуде. Іс-шара наурыздың 24-не дейін жалғасады. Бүгін облыстық фтизиопульмонология орталығында дөңгелек үстел өтті. Мұнда сала мамандары әлемді дендеген дерттің алдын алу, жаңа емдеу тәсілдері бойынша сөз қозғады. Туберкулез ертеден келе жатқан жұқпалы аурулардың бірі. Ол өкпе ауруы болғанмен адамның барлық ағзаларын сүйекті, бүйректі, миды және басқа да органдарды зақымдайды. Бүгінде облыс бойынша 425 адам диспансерлік есепте тұр. Облыстық фтизиопульмонология орталығында 110 науқас стационарлық ем қабылдауда. Жалпы облыста туберкулез бойынша эпидемиологиялық жағдай салыстырмалы түрде тұрақты. Негізгі мақсаты осы тұрғындардың арасында туберкулез ауруын алдын алу болып келеді. Қазіргі таңда осы толығымен санитарлық арттыру жұмыстарын жүргіземіз. Сонымен қатар кейбір аурулармен аурушаңдықпен көтерілу байқалады. Бұл жерде жаңағы паразитар ауруларымыз бар, ішек ауруларымыз бар. Және де былтырғы жылда коронавирустық инфекция 2 есеге төмендеді. 7 респираторлық вирустық инфекциялар, вирустық гепатиттердің төмендегені байқалады. Өкпе дертін уақытында анықтаудың бірден бір жолы флюорографиядан өту. Өңірде туберкулезді диагностикалау мен емдеудің барлық заманауи әдістері енгізілген. Орталық базасында бірнеше зертханалық жабдықтар жұмыс жасап тұр. Бүгінде 18 жасқа дейінгі балалар арасында аурудың 24 жағдайы тіркелген. Қазір бізге алаңдататымыз 14 жасқа дейінгі балалардың арасында туберкулезбен инфекциясын ауыратын алаңдатып отыр. Туберкулездің алдын алу үшін мамандар туғаннан кейінгі алғашқы тәулікте және 7 жаста балаларды міндетті вакцинациялауға кеңес береді. Сонымен қатар күнделікті өмірде сапалы тамақтанып, салауатты өмір салтын ұстанған абзал. Ажар Гүлалиева, Асланбек Саламатов, Қалыбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.